Сәлеметсіздер мен құрметті студенттер, бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы штрих командасы көмегімен штрихтау әдістері. Жоспары: бірінші штрихтауды салу тәсілдері, екінші штрихтау үшін градиентті қолдану, штрихтауды редакциялау, үшінші блоктың бұйрықтарымен және оның белгілерімен танысу. Штрихтарды салу тәсілдері: штрихтау деп суреттің тұйықталған аймақтарын үлгімен толтыруды айтады. Әдетте штрихтау бейнелер немесе түрлі түсті тұтас құйылған бояу ретінде де берілуі мүмкін. Кеңістіктің ішкі аумағын толтыру кезінде штрихтау өзгеруі мүмкін. Мысалы, көлемін өзгерту. Мұндай штрихтауды ойластырылған штрихтау деп атайды. Автокадта штрихтаудың әртүрлі үлгілері бар. Олардың әр қайсысы нақты материалға сәйкестендірілген. Бұл үлгілерді қолдана отырып, берілген кеңістіктің әр сызықтарын қолмен сызбай штрихтауға болады. Штрихтау үшін штрих бұйрығы қолданылады. Штрихтаудың кейбір дайын нұсқалары штрихтар саймандар палитра сұхбат терезесінде қолжетімді. Саймандар палитра сұхбат терезесінде штрихтаудың параметрін күйге келтіру үшін штрихтаудың таңдап алынған нұсқасында тінтуірдің оң жақ батырмасын басып және жанама мәзірден қасиет бөлімін таңдау қажет. Штрихтау сызықтарының қисаю бұрыштарын, масштабын, түсін және басқа да параметрлерін таңдауға болады. Саймандық палитра сұхбат терезесінің көмегімен штрихтау үшін таңдалған нұсқаның үстінен басыңыз. Содан кейін бағдарлама келесі сұраныстарды көрсетеді. Орнату нүктесін көрсетіңіз, орнату нысанында жертіңіз. Бағдарлама оның іш пішініне талдау жасайды және тұйықталған аймақты автоматты түрде штрихтаумен толтырады. Штрих бұйрығын пайдалану үшін келесі әрекеттердің бірін жүзеге асырыңыз. Штрих бұйрығын бұйрық жолына енгізіңіз. Сурет салу саймандар тақтасындағы штрих батырмасын басыңыз. Сурет салу штрих бұйрығын орындаңыз. Штрих бұйрығын орындағаннан кейін штрихтауды күйге келтіруді жүзеге асыратын штрих және градиент терезесі ашылады. Суретте штрих және градиент сұхбат терезесі берілген. Осы терезеден баптау жұмыстарын жүргізуге болады. Түр дізімі штрихтаудың түрін таңдауға арналған стандартты пайдаланушымен анықталған немесе бұрын таңдалған түрін таңдауға болады. Көп жағдайда стандартты түрі орнатылады. Себебі автокадта штрихтаудың көптеген түрлері бар. Олардың ішінен қажеттісін тез таңдап алуға болады. Штрихтауды таңдау көрнек тізімінің көмегімен жүзеге асырылады. Егер штрихтаудың қажетті түрінің атауын білетін болсаңыз, онда оны тізімнен таңдап аласыз. Бұл кезде өрнек үлгі алаңында көрінеді. Қарап таңдау мүмкіндігін алуды жүзеге асыру үшін көп нүкте батырмасын басыңыз. Осы кезде өрнектердің барлық үлгілері жинақталған штрихті өрнек палитрасы терезесі ашылады. Суретте штрихті өрнек палитрасы сұхбат терезесі. Осы терезеден қалаған өрнекті таңдап, немесе үлгіні таңдап, оке батырмасын басасыз. Штрихтау үшін градиентті қолдану. Штрих және градиент сұхбаттық терезесінің градиент қосымша бетшесі тұйық аймақтарды толтыруға арналған штрихтау ретінде қолдануға болатын градиентті қоюдың параметрлерін беруді жүзеге асырады. Градиент бір түстен екінші түске бірте-бірте ауысуды білдіреді. Суретте штрих және градиент сұхбат терезесінің қосымша бетшесі. Бұл терезені шақыру үшін келесі әрекеттерді жасау қажет. Градиент бұйрығын бұйрық жолына енгізіңіз. Сурет салу аспаптар тақтасында градиент батырмасын басыңыз. Сурет салу градиент бұйрығын орындаңыз. Градиент қосымша бетшесіндегі күйге келтіруді пайдалана отырып, градиенттің түрін және оның түсін нақтылауға болады. Түс аймағындағы ауыстырып қосқыштың көмегімен таңдалған түске немесе бірнеше түске қарай градиент жасауға болады.
түс селект, түс таңдау терезесінің көмегімен таңдалады. Ол түстер дізіміндегі көп нүкте батырмасын басқанда пайда болады. Бұл түс градиент қолданғанда реңнің өзгеруін сырғыманың көмегімен салуға болады. Егер де оны қою алаңына қарай ауыстырса, рең қоюлана түседі де, ал ашық алаңға қарай ауыстырса, онда ашық түске қарай өзгереді. Орналастыру аймағындағы жалаушаны қою, қиып бояудың симметриялы болуын қамтамасыз етеді. Үлгінің қисайту бұрышын өрісі арқылы беруге болады. Дайын болған үлгінің қалай шыққанын қарау, алдын ала қарау батырмасын басу арқылы көруге мүмкіндік береді. Тыңдағандарыңызға рахмет.